Алматтан сөйлеп тұрмыз. Ең қымбат дүнием. Осы үнім арқылы елге мен танылған шығармын. Осы үнімді естіген тыңдаушылар мені бағалаған шығар. Бұл Алланың сыйы деп қабылдаймын. Дикторлық өмір тәжірибесімен келетін дүние. Менде осы бойыммен аспаннан салбырап соғылғаным жоқ. Көп жылға көргенім, білгенім, алдың толқын ағалардан үйренгенім менің өміріме азық болды. Мен болашақтағы адам ойлаудан қалама деп қорқам. Адамда ой болмағаннан кейін, өзіндік пікір болмағаннан кейін, ол роботқа айналады. Мен содан қорқам. Баяғыда атамыз қазақ, жаңа туған төлмен балаларының санын айтпаушы. Құдай берген қара домалақтар бар дейді. Күпіршілік болмасын, бәлен немерем бар, бәлен жиенім бар деп айтпай қояйын. Таудай немерелер. Тағдырыңызға ризасыз ба? Ризамын. Бақыттысыз ғой яғни? Бақыттымын.